Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху, құрметті біздің қыз-келіншектер, құрметті біздің шәкірттеріміз. Біздің отбасы ғылым-халы дәрістеріміз арғарты жалғасады. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ол жаратылыстағы ең алғашқы жанұя. Жаратылыстағы, яғни ең бірінші жанұя отбасы кімнен тараған. Бәрімізге белгілі, Алла Тағала ең алғаш Адам алейхиссаламды жаратқаннан кейін оған серігі етіп, қабырғасынан Хауа анамызды жаратты. Және олардың ең алғашқы баспанасы ол пеште еді. Артынша Хауа анамыздың азғырылуы себебінен, яғни Иблис, жын атасы Иблистің азғыруы себебінен Хауа анамызбен Адам ата жәннаттан жерге түсірілді. Яғни Аллах Тағала жерге тұрақтауға түсіріледі. Екеуі. Бұл қисса Құранның бірнеше жаңағы сүрелерінде айтылған, баян етілген. Осылайша Адам алейхиссалам мен Хауа анамыз араға бірнеше жылдар салып, екеуі бір-бірімен қауышады. Кездеседі. Сөйтіп жұбайлық өмірін бастайды. Негізі ғұламалар айтады, жер бетінде Адам атаменен Хауа анамыз келмей тұрып, тіршілік әлі басталмаған еді. Адам атаменен Хауа ана келуменен, яғни жұбайлық өмірін бастауменен, барлық жер бетіндегі барлық тіршілік иелері, олар жан-жануарлар, құстар, өсімдіктер, тіпті жәндіктердің өзі көбейе бастаған. Яғни, мысалы өсімдіктерде аталық ұрық пенен аналық ұрық, ашық тұқымдар мен жабық тұқымдардың бір-бірімен жел арқылы кездесуі, сол сияқты, мысалы, төлде, малда, немесе сүтқоректілерде, жануарларда, ұрғашы еркектің бір-бірменен кездесуі, осылайша балалауы, осы құбылыс Адам ата мен Хауа анамыз бір-бірмен кездескеннен кейін жұбайлық отбасын құрғаннан кейін барып тіршілік, жер бетінде тіршілік басталды дейді. Аллах Тағала Құранда былай деп айтады, Ағраф сүресінің 24-25 аяттарында Алла айтты, сендер Адам мен Хауа және шайтан бір-біріне дұшпан жау болып жәннаттан түсіңдер. Сендерге белгілі мерзімге дейін жер бетінде тұрақтайтын орын және тіршілік көзі бар. Тағы бір аятында жер бетінде өмір сүресіңдер және сонда өлесіңдер, яғни жан тапсырасыңдар, және қияметте жер астынан қайта шығарыласыңдар деді. Енді риуаяттарда келеді, Хауа анамыз 40 баланы дүниеге әкелген, яғни 20 құрсақ көтерген, әр құрсағында егізден дүниеге бала келіп отырған, ол егіздер бір ер бала және бір қыз бала болып отырған. Осылайша Адам ата мен Хауа анамыз отбасылық өмірін бастайды, кейін Хауа анамыз ең алғашқы өзінің перзентін көтеріп, дүниеге перзент әкеледі. Құранда Ағраф сүресінің тағы да 189-190 аяттарында Аллах Тағала былай дейді, ол Алла сендерді бір жаннан, яғни Адам атадан жаратып, көңілі көншісін деп, одан жұбын, Хауа ананы жаратты. Жұбайына жақындасып, оны жүкті қылды. Ал аяғы ауырлаған кезде екеуі жаратушы иелері Аллаға, егер бізге салихалы ұрпақ берсең, міндетті түрде саған шүкіршілік етеміз деп жалбарынды дейді. Аллах Тағала олардың дұғаларын қабыл етті. Салих дегеніміз, салих сөзінің тәпсірі, ол тәні де жаны да сау, тура
жолдағы рухани негіздері жақсы, текті деген мағынан білдіреді. Осында перзенттерді береді, және олар алғашқы перзенттеріне Абдулла, яғни Алланың құлы, Убайдулла сияқты көркем есімдерді, көркем есімдермен перзенттерін атайды. Убайдулла дегеніміз Алланың кішкентай құлы. Абдулла деген сөздің мағынасы Алланың құлы деген мағынаны білдіреді. Алайда біраз уақыт өткен кезде ол балалары шетінейді. Ол балалар шетінеп, Хауа анамыз тағы да құрсақ көтереді. Сөйтіп дүниеге тағы да бала әкелген кезде тағы да бір көркем есім береміз деп жағы дайындалып жатқан кезде жын атасы Ібіліс келіп Хауа анамызды азғырады. Егер баланың есімін, перзенттің есімін Абдулхарис дегеніміз диқаншының құлы, яғни диқаншыдан мақсат адамның құлы деп осында есімінен қоятын болса, осында есімді балаға беретін болсаңыздар, бала шетінемейді деп Хауа анамызды алдап, арбап, Хауа анамыз тағы да осындай бір сынаққа түсіп қалады. Енді Аллах Тағала ол туралы Құранда былай дейді. Тұңғыш балаларына Алла ол екеуіне салихалы ұрпақ берген кезде сол берген нәрестеге байланысты жаратқанға серік қосып қойды. Алла олардың адам ұрпақтарының қосқан серіктерінен өте пәк. Яғни тәпсірі бұның дүниеге нәресте келгенде оның Алланың сыйы екенін, және ғажайып жаратылсы екенін, сондай құдіретті құбылысқа назар аудару керек екендігін ата-аналары ұмытып қойды. Яғни Хауа анамыз жаңағы Ібілістің азғыруына түсіп қалады. Сондықтан да енді бұл жерде айта кетуге болады, қазақ халқында дәстүр бойынша нәресте дүниеге келген кезде жалпы нәрестеге қатысты барлық істерде, нәрестеге айтылатын сөзде, сөз сөйлегенде, іс әрекеттер жасалғанда, қолға алып тіпті көтергенде, суға шомылдырғанда қазақ бісміллясыз нәрестеге таянбайды. Тіпті ана баласын емізгенде де бісмилләменен емізуі, шомылдырғанда да, көтергенде де, тіпті жақсы көргенде де қазақ Алланың бергені, Құдай бере салған деген сияқты жылы сөздерін айтады ғой. Бұндай фразеологиялық, мына күнделікті ондай фразеологиялық сөздер біздің қазақтың түпкі тақуалығын көрсетеді де. Мысалға, қазақ қуанған кезде Аллаға шүкіршілігін айтады, иә, Аллаға шүкір дейді. Егер жағы қайғырса, Алладан медет сұрайды. Немесе ондай жағдайда не дейді? Мысалы, Құдай салды, біз көндік. Яке адам білмейді, Алла біледі. Асыққан жетпес, бұйырған кетпес деген осы секілді мақал-мәтелдердің барлығы қазақ халқының түпкі дәстүрінде тақуалық жатқанын көрсетеді. Осы оқиғалардан кейін, енді менің айтпағым, жалпы осы оқиғалардан кейін Аллах Тағала Құранда адам атаның ұрпақтарын, нәсілдерін, жын атасы Ібіліс шайтанның бізге қиямет күніне дейін адам баласына әрдайым дұшпан екендігін айтып, ескертіп отырған. Ол ескерту аяттары өте көп. Бір аятын ғана келтіріп, осыменен аяқтайық. Ағраф сүресінің 27-ші аятында Аллах Тағала былай дейді. «Уа, адам атаның ұрпақтары, бір кездегі Адам ата мен Хауа ананың тәтті сөздерге алданып, абыройларының ашылуы үшін тақуалық киімдерін шешу арқылы
пейіштен қуылғаны секілді шайтанның өздеріңді алда барбауына жол бермеңдер. Ақиқатында шайтан мен оның көмекшілері сендерге мүлде күтпеген жақтан келеді. Олардың аярлығы мен қулықтарын байқамайды қаласындар, ал иман келтіргендерге шайтанның толық билігі жүрмейді. Жын шайтандарды біз имансыздардың қамқоршысы және досы қылдық дейді. Сондықтан да бұндай аяттар бізге әрдайым мұсылман адамға жын шайтанның жаңағы адам баласына дұшпан екен және уәсуәсаға нәпсіге ермеу керек екендігін бізге үйретеді. Демек, ең алғашқы жанұя ол Адам алейхиссалям мен Хауа анадан тараған. Қысқаша біздің бүгінгі қиссамыз осы. Осыменен бүгінгі дәрісімізді аяқтайық. Сау саламатта болыңыздар. Ассаламу алейкум, рахметуллахи ва баракатуху.